Түркістан облысы Төле Би ауданы білім беру бөлімі әдістемелік кабинеттің тәрбие жөніндегі әдіскері Қарсыбаева Гүлжан Жақсылыққызы. Құрметті ата-аналар мен білім алушылар, баланың бас ұстазы ата-анасы. Бүгін сіздерге қашықтықтан оқытуды ұйымдастыру бойынша көңіл бөлуге тиісті кеңесті ұсынамын. Қашықтан білім алуда баланы сабырлыққа, шыдамдылыққа шақырып, қолдаушысы, кеңесшісі болыңыз. Баламен бірге күн режимін жасап, шама келгенше қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз етіңіз. Балаға бағдар беріп, көмектесіңіз. Нені ескеруіңіз қажет? Баланың сабағының басталу уақытын. Сабақтар оқушы мен мұғалімге ыңғайлы уақыт өткізіледі. Компьютер, телефон толығымен қуаттандырылған болуы тиіс. Мүмкін болса, кешке дайындап қойған жөн. Балаңыз үшін балалардың жуынып, таранып, ұқыпты киінуі өте маңызды. Жатын киім мен халаттарда емес. Арнайы сабақ оқитын орынды белгілеңіз. Сабаққа уақытында қосылуын қадағалаңыз. Сабақ өтіп жатқанда бөлмеде қатаң тыныштық сақталуы тиіс. Сыртқы дыбыстарды өшіріңіз. Сабақ уақытында балалардың бөлмеден шықпауы, орынсыз тамақтанбауы, басқа бөгде заттарға алаңдамауы, отбасындағы басқа балалардың кедергі келтірмеуін назарда ұстаңыз. Нұсқауларға назар аударыңыз. Оқушы мұғалімнің нұсқауларын қатаң орындауы керек. Мұғалімге сұрақтар сабақтың түсіндірмесінен кейін, яғни мұғалім сұраған кезде ғана қойылады. Ата-аналардың есіне мұғалімнің рұқсатынсыз суретке, бейнетаспаға түсіруге, жүргізілген сабақты әлеуметтік желілерде жариялауға қатаң тыйым салынады. Сабақ барысында ата-аналарға араласуға шектеу қойылады. Сабаққа оқушының себепсіз қатыспауына жол беруге болмайды. Құрметті ата-аналар, сіздерден сұрайтынымыз, балаңыздың аз уақыт мұғаліммен байланыста болып, көп уақыт өз бетімен жұмыс жасауын қадағалаңыз. Үй тапсырмаларын уақытында орындап, мұғаліммен кері байланыста болуын тағы да қадағалаңыз. Балаңыздың қосымша тапсырмалар орындауын, әдеби кітаптар оқуын, телеарна сабақтарын уақытында көруін тағы да қадағалаңыз. Егер балам салауатты, тәрбиелі болсын десеңіз, балаңызға таңғы жаттығулар жасатыңыз, дұрыс тамақтандырыңыз, бірге тәрбиелік мәні бар фильмдер көрсетіңіз, үй шаруасына тартыңыз, көркем әдеби шығармалар оқытыңыз, әлеуметтік желідегі пайдаланатын сайттарын қадағалаңыз. Жалпы ұлттық құндылықтар негізінде тәрбие беруге барынша тырысыңыз. Құрметті ата-аналар, елімізде болып жатқан жағдайларға түсінушілікпен қарап, ертеңгі болашағымыз үшін бізбен бірге болыңыз.